Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Шырай. Бүгін біз 2019 және 2020 жыл аралығында болған кино туралы айтамыз. Ол бір тоқсан. Бір тоқсан ол 2019 жылы болды. Ал осы жылы, жақында, 1-2 күн бұрын біткен кино ол «Лавантер». Бір тоқсан ол мектептегі алғашқы махаббат туралы. «Лавантер» ол олар басқа адамдарға жақсылық жасап, бізге үлгі көрсетеді. Ол жерде кино маған ұнаған себебі барлығы қызық, мектептегі оқиғалар және өте әдемі, барлығы күшті келіскен. Олар Анели, Арс және Самат ағай, сосын Аман, Зарина, Мико, Джонни и Мери, Динара. Да. Олар, осы топтағылар, олар всегда барын бүлдіріп, бірге құрастырып жүреді. Болады бөлініп кететіндері, но всегда бірге жүріп, барлығын күшті қылып ұйымдастырады. Біздің кино туралы айдарымыз бітті. Сау болыңыздар. Молодец.